Nickelodeon ұсынады. Табыңдар. Өкінішті, бәрі бітті, Чаң мырза. Соңғы шайқас осындай сүреңсіз жерде өтетін бұл. Қашанға қашып жүрмексің? Шаршаған жоқсың ба? Ақылға кел. Маған бойтұмарды берді. Жөніңе кете бер. Әуреге түскенің үшін саған тіпті ақы төлейін. Қыруар ақша. Кешір. Ақымақ. Көрдің бе? Мен қатыгез адам емеспін, Чаң. Қан төгіс болғаны кімге керек дейсің? Бірақ оңай құтылам деп ойлама. Ұқтың ба? Міне, ақыры алдыма келдің. Айтып қойын, Чаң мырза. Бойтұмар енді менікі болады. Оны беретін кезің келді. Дегенің болсын. Жоқ! Жоқ! Бойтұмарды табыңдар. Руфус. Сәлем, мен Мәни Гарсиямын. Танысқаныма қуаныштымын. Мәни Гарсия, танысқаныма қалай қуанып тұрғанын білсең ғой. Қуаныштымын. Есіңде болсын, Руфус, бір көргеннен ұнауға бір ғана мүмкіндігің бар. Оны пайдалана алмасаң, бар үмітің мен армандарың жоқ болады деген сөз. Түсіндің бе, Руфус? Бірдеңе білдіріп алмасам болды. Тағы байқап көрейін. Гарсия, Мәни Гарсия. О, кешір. Ал былай айтсамшы, йо-йо-йо, Мәни Гарсия осында. Мәни Гарсия қол жуатын бөлмеде. Бұл жерде бағанадан бері тұр. Дәл қазір бұл үйде қол жуатын бөлменің біреу ғана жұмыс істейді, Мәни. Мен ішке кіруім керек. Кешіріңіз, әке. Бүгін мектептегі және жаңа қаладағы алғашқы күнім ғой. Дайындалып алайын дегенім ғой. Сен дайынсың, тек қарапайым бол. Қарапайым бол? Басқа ештеңе демейсіз бе? Балам, ішке кірейін. Қарапайым бол дегені орынды. Сен тамаша боз баласың. Қараңдаршы, сенде баламен кім дос болғысы келмейді? Көрдің бе, Руфус та құптап жатыр. Атым Мәни Гарсия, мергенмін.
Сәлем, мен Найни Гарсиямын. Найни мен ұйқаспа, жоқ әрине. О, қаншама бейтаныс адам жүр. Саған бір сұрақ. Мектебімізді жаңа түске бояуға қатысты. Бұрын көк және ақ түсті болған. Қазір қызыл мен көгілдір түске бояп жатыр. Сен қай нұсқаны таңдар едің? Оны қазір айта алмаймын. Мен бір апта бұрын Техаста оқыдым. Техаста. Жаңадан келген екенсің ғой. Кешір. Аты жөнім Пейдж Прескотт, Тафт Атлердің тілшісімін. Найни Гарсия. Мен жаңадан келдім. Ендеше Тафт мектебіне қош келдің, Техастан келген Найни Гарсия. Ей, айтпақшы тағы бір сұрағым бар. Жақында көктемгі бал болады. Тақырып әлі белгісіз, ұсынысың болса айтарсың. Сені не қуантады? Менің итім көбінесе. Итің? Иттер тақырыбы ма? Ерекше тақырып. Жарайды, комитетке ұсынып көрейін. Сұхбат аяқталды. Міне келдік. Сүйікті мектебіміз. Жаңа түстері әдемі көрінеді екен. Сәттілік деймін. Рахмет. Тағы сұрақтарың болса, мен осындамын. Найни Гарсия, мен білсем, сен бұл мектепке әлі-ақ үйреніп кетесің. Я солай деп үміттенемін. Мәс саған! Қараңдар. Масқара. Алғашқы бетке таптырмас сюжет болды. Ренжіме, Мәни. Біз Техасқа қайта көшпеміз. Біз енді осы жерде жұмыс істейміз. Сосын бәленде ештеңе болған жоқ қой. Басыма бояу төгілді. Бүкіл мектеп көрді. Білем, алғашқы күнің ойдағыдай өтпепті, бірақ үйреніп кетесің. Мына жерде ұялғаным-ай. Мұнда достарым да жоқ. Достарың жоқ деп айтпас едім. Сенің ең күшті досың Руфус емес пе? Иә, өз күні бойы үйден шықпайды. Кеттік, Руфус. Мен керемет саябақ таптым. Ақырын төбетім. Ала алмай қалдың ба? Ақырын. Бұл ойының ережелері бар, біліп қой. Түсіндің бе? Қане, кеттік. Шеди Крик саябағы, Коннектикут. Гарсия төніп келеді. Солға қарай ығысты, оңға қарай Руфус допты қағып алар мекен. Жоқ! Доп Гарсияда. Гол! Руфус, қайда барасың? Жоқ, тоқта. Руфус. Достым, үстің су болады ғой. Апам екеумізді оңдырмайды. Мынау не? Бойтым бар ма? Не? Тақ берейін бе? Мінекей, сен енді Коннектикуттағы ең күшті төбетсің. Ризасың ба? Жетпеген осы. Су болған иттің иісін-ай. Кеттік, Руфус, үйге барамыз. Ертең жаңа мектепке тағы барғым келмей тұрған қараш. Ұятқа қалып едім ғой. Болды, ұйықтайық. Қорықпа, бойтұмарыңды алмаймын. Қане, орның ашат. Келе ғой. Қайырлы түн, досым. Сен жақсы доссың. Шыны керек, сен осы қаладағы жалғыз досымсың. Мен тілде салатын досым болғаныңда ғой. Мен бірге мектепке барсаң ғой. Сонда өмірім мұндай қызықсыз болмас еді. Шіркін-ай. Мәни, тұратын уақыт болды. Жарайды, әке, тұрам. Қазір. Руфус, жаңа күн бастауға дайынсың ба? Руфус, ояндың ба? Сен кімсің? Бұл мен ғой, Руфус. Мен ылғи адамдардың терісін киіп көргім келетін. Қызық екен. Маған ұнап қалды. Сенің Руфус болуың мүмкін емес. Не істедің оған? Қане, айт маған. Мен енді ұл баламын. Қайта күшті емес пе? Тұра тұр, үстім қышып кетті. Қазір.
Жақсы боп қалдым. О, дәл осы жерім. Тағы кішкене қасиын. Енді жөн. Иә. Сен Руфус дегенге сенбейм. Мүмкін емес. Маған тамақ бермейсің бе? Мынау үшін бе? Мына бойтұмар ғой, я? Сиқырлы ма сонда? Тамақ бересің бе жоқ па? Мен сен адамға айналса екен деп тілек айтып едім ғой. Үйрек тауық не бар? Мен асталғамаймын. Бойтұмарды бер ғане. Сен қайтадан итке айналдыруым керек. Тұра тұр, мен бала епіне жүргін келетін шығар. Бала ипіне жүре алмайсың, сен итсің. Мәне. Әкем келе жатыр. Сәлем, әке. Мен ояндым, бағана тұрдым. Бағана. Руфуспен ойнағаның жетер. Сабаққа кешіп қалма. Жарай ма? Жарайды. Сау болыңыз. Мен қайтадан балаға айналдым. О, менің саусақтарым бар. Сені қайтсем екен, мұнда қалдырып кете алмаймын. Әйтпесе бойтұмарды бер ғане. Ей, тұра тұр, жоқ. Мен әуелі пицца жөді, сосын пианинода ойнауды және түрегеп тұрып дәрет сындыруды үйренуім керек. Мен сені мектепке ертіп бара алмаймын. Неге? Мектепке бірге баратын досым болса ғой деген өзің емес пе? Енді ондай досың бар. Жүр, сабаққа барайық. Онда сен кәдімгі бала сияқты жүре алатын шығарсың, қалай ойлайсың? Жүре аласың ба? Иә, мен кәдімгі баламын. Тұра тұр. Құйрығым қайда кеткен? Құйрығым қайда? Қуанып тұрғанды енді қалай білдірем? Бас бармағымды жоғары көтерем. Таптым. Адамдардың терісі тар болады екен. Қалай есіңдер мұндайда? Кейін келмесек торға қамап қоюы мүмкін. Немене? Мә, мынау жарайтын шығар. Ұста. Апа, әке, мен кеттім. Екінші күнгі сабаққа кешкім келмейді. Сау болыңдар. Сау болыңдар, апа. Үйден шықтық ау әйтеуір. Енді кәдімгі бала сияқты жүретін бол. Түсіндің бе? Мен кәдімгі бала сияқты жүр алам. О, сәлем, Ларри. Қалайсың? Бәрі жақсы ма, досым? Түсінікті. Жарайды. Кездескенше. Айтпақшы, бауыр қосылған арзан тамақтан Ларридің іші кебет. Иә. Біле жүрем, рахмет. Сараң екенсіз. Кешіріңіз. Мен саған бағанадан бері не дедім? Кешір, Ларри. Мен сені көп жылдар бойы бақыладым. Иттердің жылы бойынша. Бұның қандай ұзақ екен білсен ғой. О, тиін! Тиін кет барат. Қазір ұстаймын. Қаш барат. Руфус досым, сен енді адамсың. Қой деймін. Сен түсінбейсің. Анау тиін ғой. Түсінем, досым. Бірақ иттер тиіндерді неге жек көреді екен? Құйрығым мамық болғанмен олардың қой екен сен білмейсің. Тиіндер туралы саған не бір хикая айтып бере алам. Айтсам сенбейсің. Сыр білдірмегенің дұрыс. Тиіндерді қуышы болма. Ерсі қылықтар көрсетпе, түсіндің ғой. Руфус, сен дәрет сындырып отырмаған шығарсың әйтеуір. Несі бар, біз қыдырып жүрміз, екеміз қыдырғанда мен ылғи өстем ғой. Есің дұрыс па? Сен қалт алып шықпап едің. Ыңғайсыз болдау. Бөлем дейсің бе? Я, біздікіне қонаққа келді, басқа қаладан. Қашанға дейін болатыны белгісіз. Сіздің мысығыңыз бар. Мысықтың несін сезіп тұрмын. Сен сезіп тұрсың ба? Тыныш. Бір түрлі бала екенсің. Бірақ онда шаруам жоқ. Жарайды, Руфус, отыр. Орындыққа отыр дедім. О, үйде маған жиһазға отыруға рұқсат етпейді. Отыр. Мына жерге ме? Қайда? Отыр. Жоқ. Сонымен біз Кафканың өзгеріс шығармасындағы трансформация жайлы өткен болатынбыз. Өзің күлкілі төбет екенсің. Рахмет, мен төбет емеспін. Мен адаммын.
Тыныш. Тиіндерді ағашқа өрмелемей тұрғанда ұстап үлгеру керек. Ағашқа шығып алса, ұстай алмайсың деген сөз. Жарайды, кездескенше, Руфус. Атым кім дедің? Мәне. Я, Мартин. Досым бөлен керемет жігіт екен. Кездескенше. Я кездескенше. Менің атым Мәне. Мен тәртіпті болдым ба? Я, өте тәртіпті болдың, Руфус. Енді доп ойнауға барайықшы. Жоқ, тағы сабақтар бар. Тағы? Қап. Допты көріп қойдым. Доп. Да, Руфус. Лақтар. Жетет. Не болды? Түнде ай жер орбитасынан көтеріліп, және төмендегендей болып көрінеді. Ол жерді айналады оның салмағы. Жоғары және төмен. Бұлар өзара байланысты. Демек, жер мен айдың арасында гравитациялық тартылыс бар. Жер жоғары көтерілмейді. Ол өз білігінен осылай айналады. Ол ешқашан жоғары немесе төмен тұрмайды. Ол айналады. Міне. Тиген. Тоқта деймін. Қазір ұстап алам сені. Құтылмайсың. Ол жай тиін ғой, досым. Міне осылай. Сонымен бойтұмарды таба алмадық дейсіңдер ме? Кешіріңіз, Блэк мырза. Іздемеген жеріміз жоқ. Сол бойтұмарды табу үшін қаншама жылымды сарп еттім. Қыруар ақша жұмсадым. Мен бәрібір қайтпаймын. Түсінікті, бірақ бізге ғажайып қана көмектеседі. Кешіріңіздер. Досым тиіндерді көрсе тұра алмайды. Ананы қара. Руфус, тоқта. Ғажайып деген осы. Тұра тұр, досым. Өзіңді ұста. Досым, тоқташы. Тиінге бола көліктің астына түсе жаздадың ғой. Мұның не? Тиіндер қу, Мәне. Олар бір сұмдық нәрсе жоспарлап жүр. Сендер адамдар оны түсінбейсіңдер. Я, жарайды. Тиіндер қу, дұрыс айтасың. Менің қарным ашты. Әлденіп алайық, жарайма. Тамақты сен таңдайсың. Не болды? Мен Папи Киблді жақсы көрем. Жарайды. Иттердің тамағын жегін келе ме? Әперейін. Алақай. Пейдж. Мысықтың балалары. Мен мысықтарды жақсы көрем. Барлық иттер жақсы көреді, ал үлкен мысықтарды жек көрем. Тынаш, бізді көріп қоймасын. Кім? Пейдж. Мектептегі қыз, онымен бірінші күні танысқан болатынмын. Екеуің досыңдар ма? Жоқ деппін ғой, онымен дос болғым келеді, бірақ мен... Ей, Пейдж! Мұның не? Онымен дос болғым келеді едің ғой, Пейдж, бері келші. Сәлем, Пейдж. Жоқ, қой деймін, Руфус. Мен Руфуспын. Сәлем, сен біздің мектепке жаңадан келдің ау деймін. Мәнедің бөлесің ғой. Я, мен саған бірден айтайын деген Мәне бар ғой. Мәне мысықтарды жақсы көреді. Сүйкімді сынай. Я, бірақ тырнайтындар ұнамайды. Айтпақшы, мектепте не жаңалық? Сенсациялық жаңалықтар бар ма дегендей. Не жаңалық? Басты жаңалық екеуіңсіңдер. Сенесіңдер ме, екеуің мектептегі ең танымал баласыңдар. Жарайды, жұлдызды бөлелер. Сау болыңдар. Балығының тамағын апарайын. Кездескенше. Сен әлемдегі ең күшті серіктессің. Түсінбедім. Серіктес деген не?
Демек екеуміз ең мықты командамыз. О, керемет. Нысан сендерге қарай кетіп барады. Біз дайынбыз. Сенің арқаңда бүкіл қала менің алақанымнан тамақ жейтін болады. Мен сенің алақаныңдағы тамақты жегенді жақсы көрем. Бүгін не істейміз? Тиіндерді аңдаймыз. Я, тиіндерді аңдайық. Табылған ақыл. Керемет. Өзім ұстайым. Тиіндерден жаман ештеңе жоқ, мен білем ғой. Қоқыстың иісі шығып кетті ме? Әумесер. Мэни, мынау туралы естідің бе? Бикеші ме? Я, менің ұсынысым кәдеге жарапты. Я, Пейдж көндірген екен ғой. Супер, керемет қыз екен. Оны шақырғаның дұрыс. Білмеймін. Мүмкін. Мүмкін. Мэни. Руфус қайда? Көрген жоқпын. Не болды? Былғары туфлимді тістелеп тастапты. Ал екінші сыңарын таба алмай жүрмін. Сол төбетті ме? Досым, апамның туфлиін тістелеп тастағаның не? Үйімізде әлі де ит бар деп ойлап қалсын дедің бе? Жарайсың. Я, сол үшін істедім. Тағы не істедім білесің бе? Диванның артына дәрет сындырдым. Я. Айтпақшы, Пейджді неге шақырғың келмейді? Сүйкімді қыз ғой. Я, сүйкімді. Не болды? Сәлем, Пейдж. Мэни Гарсия? Мен сен туралы айтып отырғам. Өзімнің итіме. Я. Итіме деп қояды. Не жаңалық? Енді мен ең үздік мектеп тілшісімін ғой. Жарайды, мектеп тілшісі дей берейін. Мен жаңадан келген әрі танымал оқушымен сұхбаттасайын деп едім. Я. Ол жағын қатырам. Тамаша. Руфуспен ертең сабақтан кейін кездесе алам. Тұр, кіммен? Руфуспен. Өзімен сұхбаттассам деймін. Түсінікті. Руфус мектептің жұлдызы. Сайқы мазағы және керемет жігіт қой. Дәл солай. Демек келісті қой, я? Я, әрине. Жақсы. Сау бол. Я. Маған кім қызықсын? Сен мен үшін қызықсың. Попкорн таусылайын деп қалды. Мені ме? Пейдж мені шақырды ма? Я, сен шақырды. О, мені шақырды ғой. Я деймін. Сен маған ашуланып тұрсың ба? Жоқ. Шын ба? Я. Алдаусың бір түрлі. Телефонды тістелеп тастаған кездегідей. Саған ашуланбайым дедім ғой. Өзім ұстайым. Маған шынымен ренжімейсің бе? Жоқ, ренжімеймін. Меніңше ренжіген сияқтысың. Бұл істі тындыратын кез келді. Алаңғасар. Сұхбатқа келіскеніңе рахмет. Оқас жоқ, меніңше газеттер өте маңызды. Рас айтасың ба? Я, іс тындыратындарға әрине. Мен бала кезімнен газеттерді көріп өстім. Әйтеуір түсінетін бір адам бар екен ғой. Я. Сонымен, Руфус, сен бір күнде ең танымал оқушыға айналдың. Танымал болған қалай екен? Бір түрлі екен. Жаңадан келген бала болғандықтан ба? Мен жақында ғана балаға айналдым. О, доп! Өзің шынымен қызық бала екенсің. Осы мінезіңнің арқасында балалармен достасасың ба? Солай деуге болады. Мен біреуді кездестірсем, ол жымиғанша секіре беремін. Сосын, бум, достасып кетем. Бәріне солай істейм. Мысықтарға ғана жоламайым. Итке тән табандылық. Маған ұнайды. Енді бәрін алаңдататын бір сұрақ қойсам. Сен биге кімді ертіп барасың? Міне қызық. Пейдж, өзімде сенмен осы туралы сөйлесейін дегем. О, керемет, жарайсың. Я! Кештің жұлдызы кім болады? Сонымен достар, кімге дауыс беру керегін білесіңдер ғой. Керемет жігітке, солай ма? Күшіктердің қуанышы, бигеші. Үйіңе күшікті ала кет. 「君の声が聞こえる」「
Сәлем, сәлем, қалайсың? Адамдардың бейгеші. Қызығай. Я, қызық. Музыка және достар. Көп замай бидің патшасында жариялайды. Я, мен оның кім екенін білемін. Алтын ала құттықтаймын, Руфус. Ең бастысы менің үлкен тосынсыйым бар. Пейдж, Сен қайдан білесің? мен барып қоныс жеймін. Ей, досым, мынау сенің әнің ғой. Расы менде менікі. Жүріңдер, билейік. Жарайсың, Руфус. Жарайсың, досым. Жарайсың. Мәне, көрдің бе, мен күшті биледім. Не бір қимылдар жасай алам. Бұл бала болған мен ойлағаннан да керемет екен. Білесің бе? Я, сен үшін қуаныштымын. Мен білсем, дос қызыңа да ұнады. Ол енді бала төбет ақымақтың биін ойлап тап деп мақала жазатын шығар. Мәне, Бұл жаққа көшіп бергеніміз маған онсыз да оңай соққан жоқ еді. Ал сен менің өмірімді одан сайын құрттың. Сен бойтұмар таққалы бері жаман ит болдым ба? жаман дос болдың. Сәлем, Мәне. Досың кетіп қалды. Ол қарсы алдымда тұр емес пе? Не айтып тұрсың? Руфус сенің досың. Қателесесің, сен менің досымсың. Не? Руфус менен сенімен бірге баруымды өтінді. Өзім де сенімен осы туралы сөйлесейін деп едім. Бегешіне, досым, Мәнемен бірге бара аласың ба? Қуана-қуана барам. Ол шынымен солай деді ме? Иә, өзі шақыруға ұялады деді. Ал керек болса. Ендеше мен оған... Мәне Гарсия мен Пейдж Прескотт. Қане бергендер, сендер бейгешінің үздік жұбатандыңдар. Қане жеңімпаздарымызды қошеметтеп қолдайық. Иә! Таңғалып тұрған сияқтысыңдар. Мен Руфус жеңет деп ойлағам. Бұл соның идеясы болатын. Я! Керемет жігітке дауыс беру керек, жарай ма? Келістік қой. Ал керемет жігіттің кім екенін білесіңдер ме? Дұрыс, ол менің досым Мәне. Түсінікті. Бірақ менің не қатысым бар? Бұл да соның идеясы болатын. Пейджге де дауыс беріңдер, өйткені Мәне оны ұнатады. Ал патша болған қалай екен? Мен қазір өзімді патша сезініп тұрған жоқпын. Керісінше ит сияқты сезініп тұрмын. Рахмет. Баршаңа рахмет. Шыны керек, бұл мен үшін үлкен мәртебе. Бірақ досыма, ең адал досыма істегенім дұрыс болмады. Мен мынаны қабыл ала алмаймын. Жоқ. Не? Не болып қалды? Не болды? Мен де қабыл ала алмаймын.
Менің патшайым болғысы келген қыз атты мақаламды оқысаңдар біліп қойыңдар. Не мұндай байқауларды түкке тұрғысыз. Еш мәні жоқ деп санаймын. Біліп қойыңдар. Дегенмен тәжгейіп жүргенін айт. Барлықтарыңа рахмет. Руфус. Хей, Руфус. Мэни. Не болды? Пейдж, түсіндіре алмайым. Сен бәрібір сенбейсің. Руфустың ит екеніне ме? Маған сен оны қайдан білесің? Тілші түйсігі. Ол маған өз айтқан болатын. Айтпақшы, мен итпін. Мынаған жазып, ит, сосын ол маған сиқырлы бойтымар мен сенің қалауың туралы айтты. Түсінікті. Мен бар ғой. Руфустан кешірім сұрау керек. Оны табуға көмектесесің бе? Сен ана жақтан іздейін, мен мына жақтан іздейін. Кітапхананың жанында кездесеміз. Рахмет, Пейдж. Руфус, қайдасың, досым? Руфус? Линда, итпен серуендедің бе? Жоқ, сен ше? Жоқ, оны біраз болды көрмегелі. Әлде ол той көйлегінде тістеліп жатыр ма екен? Дәмді көрінген шығар. Солда күлкілі ме? Руфус? Руфус! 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 Үйде жоқ. Айырылып қалдық па? Мені қазір онсыз да қиналып жүр. Руфус жоғалып кетсе, одан сайын ауыр теді ғой. Есіңде ме, Руфусқа GPS чип орнатқан едік. Сен оны бос шығын деп ойлағансың. Мен қателескен екем. Руфус мектепке жүрме? Кеттік. Кілті маған бер. Сен тым ақырын айдайсың. Руфус. Руфус, балақай. Осындасың ба? Бұл сенбісің? Тыңдаш. Мен ақмақ болыппын. Руфус. Сіздер бейкешіне келген жоқсыздар, солай ғой. Қане жүр. Жіберіңдер. Кеттік. Мені қайда парасыңдар. Жүр. Мэни? Көмектесіңдер. Жіберіңдер. Құтқарыңдар. Бол тез. Жіберіңдер. Көмектесіңдер. Руфус. Не болды? Мэниге қауіп төнді. Мэни! Мэни! Пейдж, аналар менің ең жақын досымды алып кетті. Бірақ не үшін? Олар тиіндердің айтқан істейді, солай ғой. Жоқ, Руфус. Оларға керегі мынау. Айтыңыздаршы. Менен не керек сіздерге? Сенем бе? Ештеңе. Ештеңенің керегі жоқ. Өзің ойлап қараш. Мына бойтымар алапат күшке ие сияқты. Әрі құнды болуы мүмкін. Бұны біреу іздеп жүр ғой деймін. Руфус, тезірек Мэниді табу керек. Мен іздеп таба алам. Алдымен кейпінді өзгертем. Соңынан ер. Руфус, күте тұршы. Мені қайда келе жатырсыздар? Ол жағын қайтесің. Бастысы, бұл жерге сенің адал Руфусың келсе болды. Қайтсекте табуымыз керек оны. Менеге ауыр тиетін болды. Ауыр тиет. Жетер енді. Сабыр сақташ. Қане, Руфус, ізден жаңылып қалма. Сен табасың. Мэниді тап. Тезет, Руфус. Мына жердің сүреңсіз най. Мені қорқыту үшін қаңыраған қоймаға қамайын дедіңіздер ме? Досым мені бәрібір тауып алады. О, бізге де керек сол. Бұл тұсағал мен олжамын ба? Ақылды бала екенсің. Бірақ мен үндемейтін балаларды жақсы көрем. Міне енді жан, дұрыс. Жақсы болды. Таптым. Мэни іште.
О, сүйіп жейтін папи Кибылдың иісін сезіп тұрмын. Мұрным жақсы сезет. Тамағына үлкен бөшкенің ішінде ғой деймін. Иә. Руфус, олар Мэниді сен іздеп келсін деп ұрлап кеткен. Оларға керегі сен. Сосын мына бойтұмар. Таптым. Олар мүлде күтпеген бір нәрсені қазір іске асырамыз. Иә. Мен сол бойтұмарды 8 жыл бойы іздедім. 6 құрлықтан іздедім. Міне іздегенім табылды. Бойтұмар бүгін маған өзі келеді. Нақтырақ айтсам, оны маған лабрадор келеді. Кешіріңіз. Мына жердің иесі әрі бастығы сізсіз бе? Оны сұрап тұрған кім екен? Пейдж Прескотт, тілшімін. Мен өз сайттың ерекше қоймалар туралы мақала жазам. Онда кім тұрады? Не үшін? Айтыңызшы. Айтыңызшы. Өкінішке қарай. Қазір қолым бос емес. Жарайды. Үйіңе қайта қой. Бұл жер өте қауіпті. Біз жұмыс істеуіміз керек. Қане, бар. Сенбе! Қане, Руфус! Бойтұмар! Стаңдарына итті! Сәлем, қалайсың? Тәуірмін. Жарайды, өзім шешем. Ал сен Руфусты тап. Кетейік. Кел, Руфус. Естіп тұрмын. Осында ғой деймін. Анайды таппайынша сен ешқайда кетпейсің. Осында тұр. Тыныш тұратын бол. Осы жерден бұрыл. Бұрылдым. Мынау не қылған жер? Руфус, бері кел. Руфус, әкелбесті. Тыңдаш, досым, саған айтқандарымды кешір. Саған сенбеген дұрыс болмапты. Мен бала болсам да, ит болсам да, біліп қоймай не. Мен сенің адал досыңмын. Қане, мен... Жоқ, досым, бетімді жаламаш. Сонымен зұлымдардың көзін құрттық па? Сендерге басқа шара қолдану керек сияқты. Балалар, мектепте сендерге не үйретеді өзі? Не, дене шынықтыру, математика, тарих сосын. Мен бұл мәселені мәдениетті түрде шешуге қуана келісер едім, бірақ мен мына бойтұмарды өте ұзақ іздедім. Сонымен мызғып алғысы келетіндер бар ма? Бір, екі, үш... Сен! Мәне! Жоқ! Бойтұмарды бер ғане. Арманың орындала қоймас. Қап. Руфус, бұл қалай болғаны? Мені тастап кетпеш. Руфус, сен менің ең жақын досымсың. Адал досымсың. Досым. Мынау саған тимепті ғой. Тұрғаны төбетім. Руфус, аман сау екенсің ғой. Тұра ғой. Тірі екенсің ғой, Руфус. Руфус дін аман.
Ал бойтымар білініпті. Руфус, ит болып қалатын болды. Бұл жай ит емес. Менің адал досым. Руфус сау екен. Көңілім орнына түсті. Руфус аман сау. Ал мына адамдар сау емес. Алло, полиция? Мені. Аман саусың ба балам? Я, сап-саумын әке. Тамаша. Полиция келген шәрен қашып құтылдық. Маған тағы уақыт берсеңіз. Мен жоспарыңызды іске асыруға көмектесу үшін барымды салам. Барымды. Сылтауларыңа тойдым. Көзіңді құрт. Я, Руфус, жарайсың. Допты қу. Қане? Қуанып ойнап жүр. Я. Айтпақша, мақалаң не болды? Құпия әлем газеті қызығушылық танытты. Ал Нью-Йорк Таймс онша қызықпады. Негізінде бұл ғасыр хикаясы ғой. Пулитцер жүлдесіне әбден лайық. Бірақ маған ешкім сенбейді. Мен де сенбес едім. Басқа хикаялар кездесер. Сен жүлдеге боласың. Міндетті түрде. Осы Руфус қайтадан балаға айналғысы келемекен. Руфус өз айтты ғой. Ол жай ғана досым болғысы келеді. Кім білет, бір күні қайтадан балаға айналатын шығар. Өмірде талай қызық бар екен. Қане жүгір, доп тұста. Тездет, Руфус. Қане, қане. Әрі қарай Спанч Боб шаршы шалбар Никелодеонда.